Негізінде масхаб дегеніміз өзі сүннетке негізделген жол. Масхаб деген сөздің мағынасы жол деген. Бұл төрт масхаб Ахлюсунна уәл жамаа дейді, Ахлюсунна уәл жамаа дейді, сүннет жолын ұстайтын төрт масхаб бар. Ол төрт масхабта сүннетке негізделген. Құран сүннетке негізделген. Қазір күнде жастар шығып жүр. Біз сүннемен намаз оқимыз, ана масхабпен намаз оқиды. Негізінде масхабпен намаз оқитындар осы сүннемен намаз оқиды. Өйткені Ахлюсунна уәл жамааға сол масхабпен намаз оқитындар кіреді. Масхаб ұстамайтындар кірмейді Ахлюсуннаға. Ол қалай сүннемен жүреді? Мәселен, исламда пайғамбар алейхиссалам айтқан, мынау мұсылмандар бір болып тұрған кезінде мына яхуди дінінде, еврей дініндегілер, олар 71-ге бөлінді, христиандар, яғни насаралар 72-ге бөлінді, менің үмметім 73-ке бөлінді деді. Сол 73 топтың барлығы біз сүннемен жүрміз дейді да, біз тура жолдамыз дейді. Бірақ исламда таразы бар. Ол қандай таразы десе, ол исламдағы таразы Құран және пайғамбар алейхиссалату уассалам хадис шәріптері. Құран мен хадиске бұл мазхабтар негізделген. Мәселен, имам Абу Ханифа рахиматуллах, біз имам Абу Ханифа мазхабындамыз. Имам Абу Ханифаның мазхабы, бұл кісі мәселен пайғамбарымыз жақсылықпен куә болған ғасырда дүниеге келді. Ол кісі, яғни 80-ші хиджрида. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтады: "Хайрул құруни қорни" дейді. Ғасырдың ең жақсы менің ғасырым дейді. Пайғамбарымыздың ғасыры. Неге десе, қандай қиыншылық болса, проблема туындаса, пайғамбарымыздың өзінен барып сұрайды. Ол Алла тағала ол кісіге хабарын береді, уахи арқылы ол кісі халыққа жеткізеді, асхабтарына жеткізеді. Одан кейін сүмбілләді ялунахум, кейін оларға көрші болған ғасыр дейді. Ол қайсы ғасыр деса, сахабалардың ғасыры. Не үшін сахабалардың ғасыры екінші жақсы куәлікпен, жақсылықпен куәлік берген ғасыр болды десе, пайғамбарымызды көрген, әрбір аяттың қашан түсті, кім жайлы түсті, не жайлы түсті білетін адамдар. Әрбір хадистің кім жайлы айтылды, не жайлы айтылды, қашан айтылды білетін адамдар. Сол себептен ол оған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жақсылықпен куә берді. Үшіншісі табиндардың ғасыры. Оған да пайғамбар алейхиссалату ва саллям жақсылықпен куә берген ғасыр. Куәлік берген. Енді осы бірінші ғасырда сахабалардың ғасырында имам Абу Ханифа дүниеге келді. 80-ші хиджрада 20-дан аса сахабаны көрді. Сахабалардың шәкірттерінен болған ұлы табиндардың шәкірті болды. 150-ші хиджрада сол табиндардың ғасырында дүниеден өтті. Пайғамбарымыз куәлік берген жақсы ғасырда дүниеге келіп, дүниеден өтті. Сол ғасырдағы қойылған, тура жолға қойылған жол дұрыс болады ма? Жоқ, 1400-дан кейін шығып, мәселен, студенттердің жолымен жүріп жатқан, немесе бір белгісіз бір ғалымдардың жолымен жүріп жатқандардың жолы дұрыс бола ма? Солар кез сүннәға лайық бола ма? Әлбетте, ол сүннәға лайық емес. Бірақ олар айтады, біз сүннәмен оқып жатырмыз дейді. Мәселен, бір екі мысалды ғана келтіріп өтетін болса, біреу әминді дауыстап айту мысалы. Ауыз әминді дауыстап айту мысалы, мәселен, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямнан бірде бір сахих хадис келмеген әминді дауыстап айту тұрғысында, пайғамбарымыздың артында тұрған сахабалардың айтты деген тұрғысында. Пайғамбарымыздың өзі имам болып тұрған кезде айтты деген хадистер бар. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның артында тұрған сахабалардың әминді дауыстап айтты дегенге бірде бір дұрыс сенімді хадис келмеген. Бұлар соны айтады. Енді мәселен, кіндікті қолдың астына қойып тұру деген бар біздің мазхабта. Енді бұлар сүннемен жүреміз дегендер кіндіктің көкіректің үстіне қойып тұрады. Енді көкіректің үстіне қойып тұруда сол олардың өздерінің ұстаздары бар. Ұстаздарының ең үлкені Ибн Таймия. Ибн Таймияның шәкірті Ибн Қайым аль-Джаузи оның ең үлкен шәкірті. Сол кісі айтады. Мына көкіректің үстіне қолды ұстап тұру дейді. Бұл хада вахмун мин мамми дейді. Бұл дейді Суфиян Саури деген имам Абу Ханифа сияқты үлкен имам болған ол кісі. Бірақ ол кісінің мазхабы имам Абу Ханифа мазхабы сияқты күшті мазхабқа айналмады. Неге? Шәкірттер ол кісінің жолын, мына имам Абу Ханифа, яғни имамымыздың шәкірттері ол кісінің жолын қуаттаған сияқты қуаттай алмады. Мына сол шәкірттердің бірі Муаммил деген кісі риуаят етеді. Көкіректің үстіне қойды деген сөзді. Алясадр деген сөзді. Яғни көкіректің үстіне қойды деген. Бірақ оны жаңағы өздерінің ұстаздары айтады, жаңағы Ибн Қайым аль-Джаузи дейді. Хада вахмун мин Муаммил. Бұл Муаммил жағынан болған бір бос хаял, бос пікір дейді, бос ой дейді. Ал ол бос оймен жүрсе қайтып осы сүннәмен жүрген болады. Ал біздің жаңағыдегі кіндіктің астына қою, намаз оқуымызды имам Абу Ханифа өзінің мүстәдінде риуаят етті. Имам Ахмад хамбал өзінің мүстәдінде риуаят етті. Сахих. Немен Али ибн Абитал разиаллаху анху жетіп барды. Али ибн Абитал разиаллаху анху жетіп барған хадис қалай ол сахих болмайды? Қалай ол дұрыс жол болмайды, сүннеге негізделген жол болмайды? Сол үшін мәселен қазіргі күнде көп жастарымыз адасып жүр, біз сүннәмен жүрміз деп та. Ал бірақ негізі олар сүннәмен жүріп жатқан.
Сүннөмөн кайсы жол жүрүп атыр десе, мазхаб устагандар жүрүп атыр.